Мен бұл видео бейне роликті жасауға мәжбүр болып отырмын. Үндеу Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің жетекшісі Дәдебай Айбек мырзаға, президент әкімшілігінің өтініштерді қарауды бақылау бөлімінің меңгерушісі Жайсаңбаев Қанатбек мырзаға, оның орынбасары Сәрсебаев Жасұлан мырзаға арналады. Құрметті азаматтар, мемлекеттік биліктің басында отырған сіздерге арналған мынандай талабым бар. Ол мынау табиғи логика бойынша әр уақытта сұранысқа ұсыныс қызмет еттіру керек. Ал сіздерге жасалған сұраныс ешқандай жауапсыз қалып отыр. Мемлекетіміздің бүгінде алқымына жабысқан дерт, сыбайлас жемқорлық пен жең ұшынан жалғасу бүгінде Қазақстан мемлекетінің жанды буынына еніп, барлық саласына тарап, оның өні бойын кеулеп алып асқынып тұрған жағдайы бар. Оған келісесіз бе? Келіспесеңіздер, қазір мен осының артында дәлел келтіріп беремін сіздерге. Егер бұл дертті таратушы құртты дереу жоймаса, жағдай асқынып ушығып кететін түрі бар. Мен сіздерге бұл мәселені жұртқа белгілі болу үшін бәріміз айтамыз: коррупция, коррупция. Коррупция ең бірінші сіздердің орталарыңызда жүр қазір. Прокурорлар әділеттілікпенен азаматтардың құқықтарын қорғаудың орнына көбінесе сыбайласу арқылы белгілі бір ықпалды топтың лауазым иелерінің мүддесіне ғана жанталаса қызмет етуде. Ал заң саласында коррупция, сыбайластық сөзі қылмыстың бір түріне жатқызылып, немесе қызмет жағдайын пайдалану деген мағынаны білдіреді. Сыбайластық ол қызмет бабын жеке басының мақсатына пайдалану арқылы жүзеге асады. Лауазым иелерінің қызмет бабын пайдалану арқылы сыбайластық жолмен жеке мүддеге қызмет көрсетуді коррупциялық әрекетке жасады. Мемлекеттік атқару билігі қызметкерлеріне берілетін билік өкілеттілігі жеке басқа емес, тікелей қоғам мүддесіне қызмет етуі тиіс. Коррупцияның түпкілікті мақсаты ол қоғамды да, билік тетіктерін де өзіне бағынышты ету. Осыған назар аударыңыздар. Коррупция жеке бастың пайдасына қызмет етерде астыртын жұрттан жасырын жасалынады. Біліп тұрып білместікке баратын коррупцияланған билік өкілдері қашанда өз еркімен саналы түрде қылмысқа барған қызметкер ретінде бағаланады. Ықпалды лауазым иелерінің мүддесіне сай шешім шығару да коррупциялық әрекетке жататыны бүгінде ескерілмеуде. Енді бағана сіздерге айттым, бұл коррупцияның, сыбайластық, жемқорлықтың анықтамасы. Ал енді шілде айында өтініштерді қарауды бақылаудың басшысы Сәрсебаев Жасұлан, жаңадан келген азамат, Астананың 16-шы кіреберісіне барған, өтініш беріп, шағым айтқан 52 адам жинап алып, әр қайсымызды 4-4-тен бөліп қабылдады. Онысы өте дұрыс, бұғанға дейін ондай жүзеге аспап еді. Сәрсебаев бәріміздің мұқтажымызды, өтініштерімізді жазып алды. Прокуратураға барып, прокуратурада сәрсенбі сайын жаңағы жиналыс өткізді. Бірақ прокуратура Сәрсебаевтың бұл жұмысын жоққа шығарды. Мені Сәрсебаевтың тапсырмасы бойынша Алматыдан 8 қылмыстық істі алғызып алып, менімен бірге отырып талқылауды тапсырды. Кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс деген. Міне осы мақсатпен 22 қыркүйекте мен Астанаға бардым. Батталып Сұлтан деген бас прокуратураның қызметкері әзер дегенде түсті. Алдын ала біз келіскенбіз. Мен барам, сіз отпускаға кетпейсіз бе деп сұрап алғам. Кетпеймін деді. Бардым, 2 сағат менімен отырды да 8 қылмыстық істің 4-еуін алғызыпты. Қалған 4-еу алынбаған. Бұлар бойынша дереу менің уәждерім тыңдады да, Батталып мырза айтты: аға, бәрін қысқартамыз, бәрін жаңағы қайтадан қозғауға, тексеруге жіберем деді. 1-2 күн өткені маған айтты: қайта беріңіз деді. Мен сағат 9-дан барып, сағат 6-ға дейін 3 күн бойы қатар отырдым, тосып. Қалған 2 сағаттан кейін маған ешқайсы түскен жоқ. Түспей қойды. Қанша звондаймын, түспейді. Сағиып генерал, сол бірінші қызметтің басшысы, оған
3 мәрте хат жаздым. Сізді тосып келдім, мен Алматыдан келіп едім, осылай деп. Бірақ ол тыңдамады. Әлі күнге дейін жауап жоқ. Сәрсебаевқа 3 рет жаздым. Мен міне келіп едім, сіз уәде еткен прокурорлар менімен сөйлеспей кетіп қалды деп. Сәрсебаев мырза, сіз 8 қазан күні онлайн арқылы менімен сөйлестіңіз. Сіз маған мынадай не қойдыңыз? Кінә тақтыңыз. Сіз айтыңыз, қай жерде нұсқау жазылған прокуратураға президенттік аппарат жаңағы не береді деген, нұсқау береді деген. Айтыңыз дедім, көрсетіңіз дедіңіз. Сіз сауатты юристсіз ғой. 40-шы бапты қараңыз. Онда жазылған прокуратура, бас прокурор президентке есеп береді деген. 40-шы бапта жазылған президент азаматтардың құқықтарын, бостандықтарын қорғайтын соның кепілі болады деп. Ал енді кепілді жүзеге асыратын президенттік аппараттың жетекшілері, қызметкерлері. Оның ішінде сіз де барсыз. Ал енді сіз сол кездесуге білім министрлігінің өкілін шақырыпсыз. Білім министрі деген келген бетте маған лекция оқыды. Конкурстың қалай өтетіні туралы. Маған керек жоқ. Олай болса, оны неменеге шақырдыңыз? Ал енді Батталып деген қызметкер командировкаға кетіп қалды дедіңіз. Мен командировкаға кеткен адамға бұйрық бере алмаймын ғой деп. Қалай бұйрық бере алмайсыз? Ол тексерген азамат. Ол сол күні жұмыста болды, қасыңызда отырған басқа прокурор айтты, ол осында жұмыста деп. Сіз іс сапарда деп мені өтірік алдадыңыз. Ал енді жаңағы білім министрлігіне айтатын мәселе мынау. Конкурс болса, Казгудың 3 ректоры, білім министрінің 3 министрі кезінде, Абай атындағы университеттің бір завкафедрасы, бір жаңағы деканы өз талапқа сай емес докторлық диссертация қорғаған. Көбінікі плагиат. Ал осыған не жауап бересіз? Ба? Бұлар неге конкурстан қалай өтті? Мен бұл сұрақтарды әлі тастамаймын. Жауап берсін Саясат мырза. Саясат Нұрбек. Бірнеше рет арыз жазылды, үндемейді. Сіздер адаммен кездесуден қашасыздар. Абай өзінің 18-ші қара сөзінде данышпан Абай айтқан. Тегінде адам баласы адам баласынан мынандай қасиеттермен ғана артық деп. Ол қайсысы? Ақыл, білім, ғылым, мінез, ар. Сіздерде осылардың бәрі шамалау деймін. Өйткені барса қабылдамайсыз. Өткенде Сәрсебаев мырза маған айтады, мен сіздер Алматыдан келді екен деп мен қабылдауым керек пе деп. Ол бұйрықта бар, заңда, қолданыстағы заңда бар, алыстан келген адамдарды дереу қабылдау керек деп. Сонда сіз мені менсінбейсіз бе? Сіз кешіріңіз. Мен менсінбейтін сіздердің ешқандай кемшілігім жоқ. Менің жасым ғана болмаса. Ал жасты қазақ ата дәстүрінен сыйлап өткен. Сіз бұндай әрекеттерді қойыңыз. Менің берген жаңа тапсырмам, талабым дереу анау бас прокуратура Батталып бастаған Қилымжановтың қолы бар 12 арыз жауап жіберіпті. 12 жауаптың бәрі үтіліне дейін бірдей. Ал енді оның нөмірлері әртүрлі. Бұл қылмыстық істер кодексінің 369 бабы қызметтік жалғандық деп. Міне дәл соған жатады. Міне сыбайлас жемқорлықтың көкесі дәл сіздердің орталарыңызда. Тарих бұны еш уақытта ұмытпайды. Сізден жаңағы Айбек мырзадан, Қанатбек мырзадан енді барар кезеңде бізді қабылдаңыз. Менімен сөйлесуге шамаларыңыз келе ме? Келмей ме? Ақылды болсаңыздар, анандай лауазым иелеп отырсаңыздар, қашпасаңыздар, сөйлесіңіздер. Менің талаптарым бәрі заңды. Ал енді өтініш білдірген, өзінің құқын қорғаған адам екінші сортты адам бола алмайды. Осыны ескеріңіздер. Ағайындар, жұрттар, бұлай өмір сүруге болмайды. Сіздер барлықтарыңыз ертең жауап беретін жағдайға ойлаңыздар оны. Менің айтарым осы. Аман болыңыздар. Сөз соңында айтарым, президент әкімшілігінің жетекшісі Айбек мырзаға және Қанатбек мырзаға Сәрсебаевқа айтқам, бірақ ол еш нәрсе істемеді. Анау бас прокуратурада қабылдау бөлімінде Жақанов Ағыбай деген полковник шеніндегі бір азамат бар. Мен 9-дан 6-ға дейін отырдым. Әбетте де шықпай отырамын. Осында десем, маған полицияны шақырып айтады, мынаны дейді, мені көрсетіп. 102 шақырып салып жіберіңдер дейді. Бұл не деген сұмдық, айтыңызшы.
мен біріншіден жасым үлкен, екіншіден ол қабылдау бөлмесінде отырмын. Менің үйіне қонаққа барған жоқпын. Үшіншіден мен заң ғылымының жаңағы барлық талаптарын білем, сақтап отырмын. Профессормын, тарих ғылымының докторымын. Мен алдыда бүйдейді, мынаны алып салып жіберіңдерші дейді. Мен жазалауды талап етем. Анау о жерде жұмыс істейтін адам емес. Рахмет.